дауыспен айтылды. Тек әнді кульминационный моментінде, шарықтау шегіне жеткен кезінде әрлеу барысында пайдаланам. Мен кәдімгі тенормын. Тенор, бірақ диапазоным қазіргі таңда енді алда уақытта 5-ші октаваға дейін 5 октава болады. Вообще же обычно закрепляется за певцом некая там, да, его амплуа. Да, он баритон или он тенор. Вот кто ты? Ну, когда как. Димаш. Под настроение, да? Сен дауыс көлемін қанша октава аласың деп. 5 октава, 6 октава. О, 6 октавадан көп болуы мүмкін, бірақ ол мен үшін маңызды емес. Көрермендер үшін де ол маңызды емес деп білемін. Әнді ән ететін ол әнші. Ал әншіні әнші ететін ол музыкалық талғам және ішкі сезім. Төменгі ноталардың қайсысын алып жатсаң да, жоғарғы ноталардың қайсысын алып жатсаң да, ол маңызды емес. No, not good. Бәрі жүрсін. Маңыздысы әдемі орындау. Tell me, we have to talk about your vocal range. I mean, that's the first thing that everybody talks about when we bring up Dimash. So you have like 6 octaves and 2 semitones of vocal range, is that correct? I just want to keep some secret about it because when audience listen to my voice, I wanna show to them my feelings when I'm singing. But some vocal skills, vocal range, some facts about vocal range I think it's not most important thing. For singer, vocal range is not most important thing. It's just like good bonus, you know. Most important thing is you're singing from your heart. Most important thing you're feeling when you're singing, and the vocal design and your idea, musical ideas, is most important things. Төменгі нота қайсысы? Есімде жоқ, әр кезде әртүрлі. Әр кезде әртүрлі. Ал жоғарғы? Әр кезде әртүрлі. Дауыс диапазоны қанша? 6 октава, 5 октава, 6 октава деп айтып жатқанда, мен оған аса мән бермесе екен деймін. Ол тек қана менің құралым. Менің басты мақсатым адамды мына күнделікті өмірден сәл алыстатып, бір ойдан құрастырылған дүниеге апарып келсем деген. Өзім ұнатқан музыкалық бағыт ол сәл өзгеше, ол поп жанрында жатқызу болмайды, оны опера жанрында жатқызу болмайды. Өйткені неоклассика, кроссовер деген бағытты дамыту, өзімді сол бағытта сынап көру үстіндемін. Бұл әндермен танымал болу өте қиын ғой. Өте қиын. Мне кажется, что я пока молодой, я должен экспериментировать, развиваться в разных направлениях. И в классике, к сожалению, нет таких моментов, где ты можешь от себя что-то добавить, вставить какие-то импровизации или какие-то такие моменты. Я хочу импровизировать, я хочу добавлять от себя что-то. Время от времени я стараюсь и там петь, и там петь. То есть вы как-то стараетесь совмещать? Да, можно это делать. Five years ago, I described it just like neoclassic style, but right now I think, of course, still neoclassic style, but I love to sing in all kind of music. I want to show my
pop vocalist skills and sometimes rock vocalist skills and sometimes I'm doing rap on the stage. I want to try to sing in all kind of styles. Мына полифония, сонатина, соната, этюдтар деп айтып жатады ғой. Сондай дүниелерді болашақта жазып көргім келеді. Оны жазу үшін мен алдымен музыкалық тұрғыда біліктілігімді арттырып алу керекпін барынша. Өйткені бұл саланы ластауға болмайды. Бұл салаға немқұрайлы қарауға болмайды. Әлем салғанмен бірдей ғой, ән шығарған. Мысалы, музыкалық продюсирование деген ұғым бар. Мен өзімнің репертуарымдағы әндерді ән құрылымын, басталуын, субтонда, және де дамуы, развитие, ортаңғы бөлігі, және де соңғы бөлігі, кульминация деп айтады, шарықтау шегі. Соның бәрін өзім құрастырам. Ортасында аспаптық мелодия жолдары керек болса, бұрыннан бастап, жасөспірім кезімнен бастап, әрбір сахнаға алып шығып жатқан, көрерменнің назарына ұсынып жатқан дүниелерімді өзім сүзгіден өткізем. Мысалы айта кететін болсақ, осы уақытқа дейінгі қатысқан байқауларымның әндерін өзім таңдап, оның өрлеуі қандай бағытта болу керек, жалпы айтқанда музыкалық продюсерлік жұмыс деп аталады. Қай композитор болмасын ән ұсынса, оны міндетті түрде менің өңдеуіммен ғана болады. Сол кезде ғана орындаймын. Және де мысалы I Am Singer жобасында да барлық әндерді өзім продюсерлік еткем. Тамаша талантты Ерлан Бекчурин деген Оралдың азаматы бар. Сол ағамыз аранжировкасын жасаған болатын. Менің ойларыма сүйене отырып, оны аз-маз шығарам. Содан кейін соны ән өрлеуші досым, менің тамаша ағам Ерлан Бекчурин деген ағама үлкен рахмет айтқым келеді. Сол жігіт менің тапсырысымды қалай ойлаймын, дәл сол қазалпында шығарып береді. Оған үлкен шеберлік керек деп ойлаймын. Көптеген Уолтер Афанасьев сынды Қытайдағы, Еуропадағы көптеген композиторлердің жұмыстарын орындағанда да, соның ішінде Игорь Крутой ағамыздың да әндерін орындағанда да, бәрі менің талабым бойынша орындалатын. Мен қалай айтам, қалай орындалу керек, қалай жазылу керек, қандай үлгіде, қандай бағытта шығу керек ол ән, оны өзім талаптанып орындатқызатынмын. Және де клип түсіргенде де дәл солай. Әрине, кәсіби мамандардың ойына сүйенемін, олардың көзқарасын, кәсіби білікті көзқарасына көзім саламын. Бұл нәрсеге жетекшілікті талантым тасып баратқаннан кейін алған жоқпын.
тұрақсыздық бойынша, халық пен халықтың араздығы бойынша көп уайымдайтын тұғым. 25 жасымда бастап 3 жыл қатарынан жазған туындым менің және де сіздердің алдарыңызда, халықтың алдында, әлем жұртшылығының алдында осы позициямды пайдаланып, естір құлақ болса, естір деген ниетпен бейбітшілікке үндеу тастау үшін осы шығарманы жазған болатынмын. Оны басқа біреудің еншісіне беріп қойып, немесе басқа біреу клипті қалай түсірсе де солай түсіре берсін деп беріп қоюға менің дәтім шыдамады, сөздің шыны керек. Сол себептен бұл әннің әуенін жаздым және де бейне клиптің сценарийін жазған болатынмын. Шығарманың аты The Story of One Sky. Вы же мультиинструменталист, человек, который Да, играет так говорят. на место. Нет, Неправда, нет. что ли? Давайте проверим. По-моему, вы не мультиинструменталист. Нет, я не мультиинструменталист, честно признаться. Так говорят. Ага. Но я играю на многих инструментах, но как играю? Так, просто. Вот так вот. Да. Как только что. Это не очень хорошая игра у меня получается. Просто так, там, 4-5 аккордов на гитаре и пару приемов на барабанах. На домбре. Там. На клавишах.
Ну, это так, поверхностно, не как профессионал. Для того, чтобы очень хорошо играть и быть настоящим мультиинструменталистом, надо работать и надо учиться к этому всю жизнь. А я учился. в принципе. қазіргі таңда енді концерттерде билеп жүрмін, бірақ сөздің ашығына келгенде басқа әншілер секілді биді тез меңгеріп кете алмаймын. Ол маған үлкен жұмыспен келетін дүние, сол себептен өзімді жақсы билейтіндердің қатарына жатқызу өте қиын. Енді әр әнге қойылым ойлап табамыз, әр шығарманың өзінің мазмұны бар, өзінің философиясы бар. Егер де ән соны талап етіп тұратын болса, міндетті түрде соған хореографтармен әдемі нақышына келіп, биді қойып, соны нақышына келтіріп билеуге тырысып жатамын. Енді бұрындары маған сөздің шыны керек, осыдан 10 жыл бұрын немесе 7-8 жыл бұрын биді билеу маған біраз ауырға соғатын. Бірақ енді қазір сол уақыттан бері біраз тәжірибе жинадым. Енді бір билер қалайтын болса, әрине бәріне дайынмын. You sing in how many languages? That's also amazing. More than 12 or more than 13? I don't remember. Yes. I don't know if I can even say like 13 languages, like to just make a list of 13 languages and you know how to sing 13. You know, if I like that song, for me it doesn't matter in which language. I can learn it. Yes, I'm trying to do my best for learn it because of music. На первую тоже, да, с вибрацией? Да, желательно с вибрацией. И потом, вот где последняя нота у вас, вы можете качнуть ее. Да, что-то. Да. Да, примерно точно так же, но только Только больше пропеть.